14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. جميع النفاقات بما في ذلك منطقة مكة المكرمة والمدينة المنورة. Қажылық маусымын насихаттайтын әлемдік бақ өкілдері халықаралық Қызыл Жартай ұйымының Меккедегі кеңсесіне пресс-тур жасады. Бұл Алланың нұрына бөленген өлкедегі ең ізгілікті қозғалыс. Әлемде бейбітшілік орнатуды көздеген ұйым ешкімді бөле жармай адам қайғысын жеңілдетуді мақсат етіп алған. Бұл көлік жедел жәрдем көліктерінен бұрын оқиға орын алған орынға жету үшін лайықталған. Үлкен көлік жеткенше алғашқы жәрдем түрлерін көрсетіп үлгереді. Жетеуі жеңіл және алғашқы медициналық жәрдем көрсету үшін барлық жабдықтармен қамтамасыз етілген. Жедел жәрдем көліктерінің жалпы саны 361, мотоциклдер 20, сонымен қатар әуеден 3 тікұшақ қосымша көмек көрсетеді. Жыл сайын 4 миллионға жуық адам қажылық парызын өтейді екен. Адам нөпірі мен қапырығауа қажыларға біршама қиындықтар тудыруы мүмкін. Бұл ретте құлшылық етушілердің денсаулығы 24 сағат бақылауға алынған. 40 оператор 911, 937, 997 арнайы нөмірлері бойынша қоңырауларды қабылдап алған соң, дәрігерлер мен еріктілер науқасқа қол ұшын созады. Жалпы қажылықтың осындай медициналық жабдықтарына жасақталуына арасында да таңғалады екесің. Осындай мотоциклдер бар. Жалпы кез келген қажы ауырып қалатын болса, көлік кептелісіне үлкен көліктер келе алмайтын болса, осындай мотоциклдермен шұғыл және де тез арада жетіп баруға болады. Бұның әрине артықшылығы өте көп. Мұны тізгіндеген адам оның үстіне дәрігер, және де ерекшелігі сол, мұнда медициналық осындай қорапша орналасқан, қажылар ауырып қалатын болса ең алғашқы шұғыл көмек көрсетіледі, және де дәрінің бірнеше түрі бар. Міне, Алланың сауап сыйынан үміті зор елдің қажыларға деген құрметі осындай. Пресс-тур соңында ұйымдастырушылар рәсім дәрежесіне сай қонақжайлық танытып дастархан жайды. Ақпарат өкілдері араб халқының тіске басарлары мен тәтті сусындарынан дәм татып тарасты. Қызыл Жартай ұйымының алдағы жұмыстарына береке мен табыс тілейміз.